Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ajma'in. Allah Tağalaga sansız madaq, ardaқты пайғамбарымыз Muhammed Mustafa'ga, onun отбасы мен барлық сахабаларына салаваттар мен сәлемдер болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қадірменді жамағат, құрметті бауырлар, баршаңызға күндердің төресі, қасиетті жұма мүбәрәк болсын. Алла Тағала жер бетінде сансыз нығметтерді жаратып, олардың адамзат баласының игілігіне тарту етті. Әр уақыт пайғамбарлар жіберіп, адамзатқа ненің адал, ненің арам екендігін үйретті. Адам баласы бұл сынақ өмірде жаратушымыздың біздер үшін адал еткен несібелерінен пайдаланып, арам атаулыдан, жеп ішуден сақтануды қажет етті. Алла Тағала қасиетті Құранның Бақара сүресінің 168 аятында «Я айюхан насу кулу мимма фил арди халалан тойибан» дейді. Уа адамдар, жер бетіндегі нәрселердің адалын әрі тазасын жеңдер деп бұйырған. Бұл бұйрық бүкіл адамзатқа бұйырылған. Қазақ халқы қашанда адал ұғымын ерекше мән берген. Тарихқа үңілетін болсақ, ата-бабамыз тұлпарына доңыздың басқан шөбін жегізбеген, адалдықты ұстанып, Алланың ақ жолынан жаңылмаған қазақ халқы адалдықты ерекше бағалаған халық. Адал жар, адал дос, адал ас, адал еңбек, адал перзент секілді тағы басқа да ұғымдардың барлығы ұлтымыздың қасиетті құндылықтары. Үлкендеріміз бата бергенде асыңа адалдық, басыңа амандық берсін деп тілейді. Осы тілеудің өзі қоғамымызда адалдық атаулының қаншалықты үлкен құндылық болғандығын көрсетеді. Ақын Қашқынбай Қожамбетұлы бабамыз айтады: адам безері сараңнан, жарлы болып жүрсем де жимадым малды харамнан деп, қандай қиын жағдайда болсын, еш уақытта арам асты пайдаланбау керектігін өсиет еткен. Қасиетті Құранның Каһф сүресінің баяндағандай үңгір иелері жайындағы қиссада жас жігіттер Алланың қалауыменен 309 жыл бойы ұйқыда жатып, оянғаннан кейін араларындағы біреуін қалаға тамақ алып келуге жібереді. Ол жайында қасиетті Құранда: мына ақшаларыңменен біреулеріңді қалаға жіберіңдер, сонда тамақтың қайсысы тазарақ екендігін қарап, сендерге одан рызық алып келіңдер деп баяндағаны белгілі. Каһф сүресі 19 аятта. Аяттағы тамақтың сипаты болып келетін әзіка, яғни тазарақ сөзі тәфсір кітаптарында адал деген мағынаны білдіретіні айтылған. Демек, бұл аят мұсылман адам әрдайым өзінің жейтін асының адалынан болуы үлкен мән берген. Сахл ибн Абдулла, Алла оны рахматына алсын, үш амал қиямет азабынан құтылуға себеп болады. Олар адал астан пайдалану, парыз амалдарды бұлжытпай орындау, әрі ардақты пайғамбарымыздың, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, жолына еру дейді. Адал асты пайдаланудың мұсылман адам үшін екі дүниеде тигізер пайдалары көп. Олардың негізгілеріне тоқталар болсақ мыналар. Бірінші, адал ас пенденің ісінің дұрыс болуына ықпал етеді. Адал ас адамның іс амалдарының дұрыс болуына, ал арам ас ісінің бұрыс болуына әсер етеді. Алла Тағала қасиетті Құранның Мүъминун сүресінің 51 аятында: Астағфирулла, кулу минат тойибати уамалу солихан дейді. Таза нәрселерден жеңдер және ізгі іс істеңдер деп, ізгі іс атқарудан бұйырған. Астың адалдығынан жеуді бұйыруының бір сыры осы. Демек, Алланың рызқысына бөлеп, ізгі іс атқаруды қалаған әрбір жан асының адалынан болуына аса мән беруі қажет. Әли ибн Абу Талиб, Алла оған разы болсын, көркем мінез үш қасиетпенен келеді. Арамнан аулақ болу,
адалды талап ету және отбасына кең пейілді болу менен дейді. Кейбір даналар адал ас жүрекке нұр адамның жүзіне сәуле, денесіне қуат, рызқысына береке әкеледі дейді. Абу Бәкір Варрақ, Алла оны рахматына бөлесін, бір әңгімесінде таңертең ұйқыдан тұрғаннан кейін маңайындағы кісілерге қарап, кімнің адал ас, кімнің арам ас жегенін ажырата аламын дейді. Бұған таң қалған шәкірттері, ұстаз, оны қалай ажыратасыз деп сұрағанда, ол кісі, кімде-кім таңертең таң ата бос сөз сөйлеп, пайдасыз әңгімеге салынса, әркімді сырттай жамандап, былапыт сөз айта бастаса, оның бұл әрекеті арам іс жегеннен туындайды деп түсінемін деп айтқан екен. Ал егер кімде-кім таңертең тұрғаннан кейін әуелі Алла тағаланы көп зікір етіп, кешірім тілеп, истиғфар айтса, оның бұл әрекеті адал ас жегеннен дейді. Өйткені адал да, арам да адамның күнделікті іс әрекетіне міндетті түрде әсер етеді дейді. Екінші, адал ас жүректі нұрландырады. Жүрек адам денесінің патшасы. Оның дұрыс болуы пенденің бүкіл іс әрекетінің дұрыстығына, бұрыс болуы бүкіл ісінің бұрыс болуына әсер етеді. Абу Хурайра, оған Алла разы болсын, жүрек патша, ағзалар оның әскері. Егер патша жақсы болса, әскері де жақсы болады. Ал егер патша әлсіз болса, әскері де әлсіз болады дейді. Байхақи Шубаул иман. Ендеше, тәніміз сау болуы үшін алдыменен жүрегіміз сау болуы қажет. Ал жүрегіміз дұрыс болуы үшін ең алдыменен жейтін асымыз адалынан болуы керек. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты менен сәлемі болсын, ақиқатында халал нәрсе белгілі, әрі харам нәрсе де белгілі. Бірақ бұл екеуінің арасында адамдардың көпшілігі білмейтін күмәнді істер бар. Күмәнді нәрселерден сақтанушы өз дінін әрі абыройын сақтайды. Ал кім күмәнді істерден тыйылмаса, ол харамға тап болады. Ол біреудің қорығының шетінде қой бағып, олардың онда жайылып кетпесіне сенімді болған шопанға ұқсайды. Әр патшаның өз қорығы бар. Алла Тағаланың қорығы харам еткен нәрселері. Адам ағзаларында бір кесек ет бар. Егер ол түзу болса, бүкіл дене дұрыс болады. Ал егер ол бұзылса, бүкіл дене бұзылады деген. Біліп қойыңдар, шындығында ол жүрек деп айтқан екен пайғамбарымыз. Ғалымдарымыз бұл хадисті адал менен арам жайында басталып, жүрек мәселесімен аяқталуы адал мен арамның жүрекке тікелей әсері болғандығынан деп түсіндірген. Шәкәрім бабамыз айтады, халалға ойламайды шынайы деп, арамның түбі болар уайым деп, күнде жау боп, күрілдеп жұлысады, тек отырған бір жан жоқ құдайым деп, байладым белімді бекем буайын деп, жүректі адалдықпенен жуайын деп, адал затты жүрекке әсерін екендігін атап өткен. Ибрахим Адхам деген, Алла оны рахматына алсын, кісі ішіп жеміне мұқияттылық танытқанға ғана рухани кемелдікке қадам баспақ боласың деп айтқан екен. 4 мазхабтың имамдарының бірі имам Ахмад, Алла оны рахматына алсын, адамдар жүректің жұмсаруына не нәрсе себеп болады деп сұрағанда, ол кісі адал ас деп жауап берген екен. Қисса, Хазіреті Абу Бәкір, Алла оған разы болсын, өзіне тамақ әкелген қызметшісінен әрдайым астың қайдан тапқанын сұрайды екен. Бірде Абу Бәкір қызметшісі әкелген сүт пенен етті әдеттегенше тексеріп жатпай, бірден ауызға салып, астың біразын жегеннен кейін іркіліп қалады. Қызметшісінен бұл тамақ қайдан келді деп
қандай ақшаға алдың деп сұрағанда, қызметшісі надандық дәуірінде сәуегейшілікпен айналысып, палшылықпенен күн көретінмін. Сол кезде пал ашып берген үшін бір кісі қарыз болып қалғанды. Кеше қарызымды қайтарды, тамақты сол ақшаға сатып алдым деп жауап береді. Мұны естіген Хазіреті Абу Бәкір өңі қуарып, боп-боз болып кетеді. Іле-шала саусағын тамағына бойлатып, өзін зорлап тұрып, ішіндегі барлық ішкен жегеннің бәрін құсып тастайды. Сөйтіп, ауыр өкінішпенен, Раббым, қаныма сіңіп кеткендердің кесіріне тигізе көрме деп жаратушысына дұға етеді. Хазіреті Абу Бәкірдің, Аллаһтан разы болсын, осы мұншама қиналғанына таң қалған қызметшілері, уа Алланың пайғамбарының халифасы, өзіңді неге мұнша қинайсың деп сұрағанда, Абу Бәкір Алла елшісінен, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, өз құлағыммен естігенмін, адам ағзасында бір түйір харам ас кетсе, ол тек жаһаннаммен ғана тазартатынын айтқан болатын деп жауап берген екен. Үшінші, адал ас дұғаның қабыл болуына себепші болады. Адамның жаратушысы Рахманнан сұрайтын дұға тілегінің қабыл болуы үшін ол пенденің атқару керек болған кейбір іс амалдары бар. Сол амалдардың негізгілерінің бірі дұға тілеушінің ішіп жегені адалдан болуы тиіс. Себебі арам ас дұғаның қабыл болуына кедергі келтіреді. Хафиз ибн Касир, Алла оны рахматын алсын, арам аспен тамақтану дұға менен құлшылықты қабыл болмауына әкеп соқтырады деп айтқан екен. Абу Хурайрадан, оған Алла тағала разы болсын, келген хадисте, ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, уа адамдар, расында Алла тағала мінсіз, ол тек таза нәрсені ғана қабыл етеді. Шын мәнінде Алла тағала елшілерге бұйырғанын мүминдерге де бұйырады. Алла тағала қасиетті Құранда, уа елшілер, таза рызықтарынан жеңдер, ізгі амал істеңдер деп Мүминун сүресінің 51-ші аятында айтқандай, және де уа иман келтіргендер, рызықтарыңды жақсылықтармен жеңдер деп Бақара сүресінің 172-ші аятында да айтады. Сонан соң ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, үсті басы шаң, шашы ұйқас, ұзақ жол жүріп келген қалпында қолынан аспанға көтеріп, уа Раббым деп қайталап тұрған адам туралы, бірақ жегені харам, ішкені харам, кигені харам, және харамнан азықтанғандығына асырып өсірген, оның дұғасы қалайша қабыл болады деп, осындай бір адамды сипаттап айтқан екен. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, адамдарға түсінікті болу үшін көптеген хадистерін мысал келтіру арқылы баяндаған. Жоғарыдағы хадисте Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам адам астан пайдалану, адал астан пайдалану жайында айтып келіп, сапардағы адамның қолын жайып дұға етуі мысал ету арқылы, себебі сапарда болу, дұғада қолды жаю, қиыншылық көру сияқты істерді, дұғаның қабыл болуына себеп болатын істерді айтып келіп, алайда ол адам дұғаның қабыл болуына себеп болатын іс амалдарды атқарса да, оның ішкен жегені менен киген харамнан болғандығынан себепті дұғасының қабыл болмайтындығын айтқан. Төртінші, адал іс ізгі ұрпақ кепілі. Ислам діні балаға тәрбие беруменен қатар оған берілетін астың адалынан болу керектігін үйретеді. Ғалымдарымыз адал ас пайдаланудың адамның күнделікті іс-әрекетіне, жүріс-тұрысына, мінез-құлқына, тәрбиесіне әсері болатынын айтқан. Мәселен, имам Ғазали
сәбиді арам аспен қоректендіретін әйел емізсе, болашақта баланың ұяты азайып, қиқар қылықтар менен нашар әдептерге жақын болып өсетіндігін, сондықтан да баланы арамнан алыс салихалы ізгі ниетті әйелдерге емізуді керек екендігін айтқан. Мәулана Руми ілім де, хикмет те, Құдайға деген ғашықтық та, шынайы мейірімділік те ішіп жемнің адал болуына байланысты. Асқазанға түскен бір түйір ас бойда қысығаныш пенен арамдықты оятса, надандық пенен ғапылдыққа берілуге сеп болады. Сонда мұндай ас харам деген екен. Бидай егіп арпа жейді дегенді естіп педің дегенде, осылайша Мәулана ізгі адам болудың және де ізгі ұрпақ өсірудің халал аспенен тығыз байланысты екендігін меңзейді. Халқымызда дініміздің осындай құндылықтары сақталған ел аналары өте көп болған. Солардың бірі Зере әжеміз. Ол кісі баласы Құнанбайды сәби күнінде тек дәретті күйде ғана емізіп өсірген. Ананың бойынан дарыған ақ сүтті арқылы Құнанбай бабамыздың ұрпағынан Абай, Шәкәрім сияқты дана перзенттер шыққандығына тарих куә. Атақты фих Ахмад ибн Хафс, Алла оны рахматына бөлесін, былай дейді: Имам Бұхаридің әкесі Исмаилді төсек тартып жатқанда халын сұрап барған едім. Сонда ол дүниемнің ішінде бірде-бір дирхам харам болған емес, тіпті харам тұрмақ күмәнді болған затты да пайдаланғаным жоқ дейді. Сонда мен қасиетті Құранда Алла Тағала «Уәкәна абухума солихан», ол екеуінің әкесі ізгі болатын деп айтқанды, ата-ананың ізгілігі баласына пайда беретіндігі туралы аят келтіріп айтқанмын дейді. Қисса: баяғыда бір елді мекенде үлкен ғұлама өмір сүрген екен. Бір күні ғұламаға жергілікті сүт сатушы әйел келіп: сіздің балаңыз күнде шелегімді бізбенен тесіп тастайды. Бала шағамды бағатын күнделіктік күн көрісімнен қағылып жүрмін деп баласының үстінен шағым айтады. Әйел кеткен соң ғалым бала тәрбиесіне қай жерден қателік жібердім деп қатты ойланады. Кешке үйге келгеннен соң әлгі оқиғаны әйеліне айтып, мүмкін бала тәрбиесіндегі жіберген қателігімізді сен байқаған шығарсың дейді. Әйелі ұзақ ойланып отырып, енді есіме түсті: осы балаға ауыр аяқ кезінде анарға жерік болдым. Бірде көршінің үйіне кірсем, үйінде ешкім жоқ екен. Дастарханда бір табақ анар тұр екен. Қызық кетіп, біреуін түйреуішіменен тесіп, шырынын ішкен едім дейді. Сонда ғалым қателіктің қай жерден кеткендігін түсініп, әйеліне бұл істі тез арада қолға алмасақ, баланың қолындағы шеге уақыт өте пышақтан үлкен қаруға айналуы мүмкін екендігін айтып, сүт сатушыға барып, дереу кешірімін алуды бұйырады. Әйелі сүт сатушыға барып, одан кешірім сұрап, оны осы уақытқа дейінгі баланың келтірген зияндардың ақшасын толықтай қайтарып береді. Қадірменді жамағат, Алла Тағала қасиетті Құранның Маида сүресінің 88 аятында: «Астағфирулла ва кулу мимма разақакумуллаху халалан тойибан» дейді. Алланың өздеріңе адал әрі таза етіп берген рызқысынан жеңдер деп бұйырған. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, адамдарға кісі өз тапқанының адал ма әлде арам ба екеніне көңіл өлмейтін бір заман келеді деп айту арқылы астың адал арамына қарамай пайдаланудан сақтандырған. Имам Аль-Бұхарида келген хадис екен.
қан арам болса, майда адал екендігі белгілі. Дана бабамыз осылайша қан менен майдың тілге тиек ете отырып, Абай атамыз айтады: қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың, жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп, енді екі ұртың деп, осы май менен қанның бірі адал болса, екіншісінің арам екендігін айтып түсіндірген. Ас адамның арқауы деген сөз баршамызға әбден таныс. Адам тіршілігінің көзі, өмірінің жалғастырушысы, ал кейде өмірін тоқтатушы ажал көзі де осы ас болуы да мүмкін. Ендеше адал өнімді пайдалану қазіргі күні ел болашағын ойланған әрбір азаматтың алаңдауына тиісті мәселе. Алла Тағала баршамыздың рызқы несібемізді адалынан беріп, арам атаулыдан алыс болуға нәсіп етсін. Қасиетті жұма күні тілеген тілектеріміз, дұғаларымыз Алла Тағала қабыл етсін. Илахи амин. Аллахумма рзухна мин нафиан, ризқан васиан ва шифаан мин кулли даин. Робби яссир ва ла туассир ва саххил алейна я Rabbi ва таммим бил хайр. Алла Тағала басымызға амандық берсін, асымызға адалдық берсін, рызқы несібелеріңіз мол болсын, дініміз исламға қуат берсін. Ел басшыларымызға, дін басшыларымызға Алла Тағала амандық берсін, тауфиқ, хидаят берсін. Берахматика рахман рахимин. Аллаха